Мемлекеттік кірістер органдары 2019 жылдың 16 қаңтарынан бастап Евразиялық экономикалық одақ аясына өткізілетін тауарлардың мониторингін жүзеге асырды. Батыс Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті кеден одағы шеңберінде әкімшілендіру бөлімінің басшысы Исатай Нысанбаевтың мәлімдеуінше, ағымдағы жылдың 1 тоқсанында өткізу пунктінде 6184 автокөлікке экспорттық бақылау жүргізілген. Мемлекеттік кірістер департаментінің жүргізген жұмысын талдауы тауарларды импорттау кезінде анықтағандай 4146 автокөлік құралының салық міндеттемесі орындаған болса, 2038 автокөлік құралдарына өткізілген тауарлар бойынша салық міндеттемелерін орындау қамтамасыз етілмеген. Осыған байланысты Қазақстан Республикасы мемлекеттік кірістер комитетімен заң шеңберінде шешім қабылданды. Егер де тауар алушы болмаған жағдайда бізге ілеспе құжаттарында біз ақпарат жүйесінен қарап алушының тіркеу нөмірін таба алмаған жағдайда, немесе жөнелту үшін тіркеу нөмірін таба алмаған жағдайда тауар Қазақстан аумағына кіргізбеу жөнінде шешім қабылданды. Негізінен жүк көліктерінің өту көлемі бойынша Сырым өткізу пункті республика бойынша инфрақұрылымы дамыған Қостанай облысындағы Қайрақ, Жамбыл облысындағы Қарасу өткізу пункттерінен кейінгі үшінші ірі бекет саналады. Мұнда күрделі ғимарат 2002 жылы салынған. Бүгінге дейін қайта жаңғырту жүргізілмеген. Жүк және жолаушылар көлігінің бір жолақпен қозғалады. Күнге өткізу пункттен 700-800 көлік қана өте алады. Сейчас практически 100%. Қазіргі таңда Қазақстан-Ресей шекарасындағы Сырым өткізу пунктін жайластыру бойынша күрделі жөндеу жұмыстары басталды. Көлік құралдарының қозғалыс бағытының жаңа жобасында 4 есеге ұлғайту жоспарланды. Яғни әрбір бағыттағы 4 жолақтан 2 бағытқа бөлінетін болады. Қайта құрылымдау жұмыстары аяқталған кезде Сырым өткізу пунктінің тәулігіне 5000 көлікті 7000 адамды өткізуге қабілеті болады. Мамандарының сөзінше, мониторингті жүзеге асырған сәттен бастап, ағымдағы жылдың 16 қаңтарынан бастап, экспорттық бақылау басқармасының қызметкерлері экспорт бойынша шектеулер енгізілген тауарларды әкетуге әрекет етудің 58 фактісінің жолын кесті. Оның ішінде түсті және қара металл сынықтарын шығару бойынша 55 факті, дизель отынын, макулатура мен терілерді шығару бойынша 1 факт анықталған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жалпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.